Саламатсыздар ма білім алушылар. Біргеміз білім жобасын аясында Қазақстан тарихынан сабағымызды бастаймыз. Қазақстандықтар Ұлы Отан соғысында деген тақырыпты қарастырамыз. Енді бұл жердегі Ұлы Отан соғысында Мәскеу, Ленинград, Сталинград түбінде шайқас деген үш бөлікке бөлсек болады сабағымызды. Ең бірінші сабағымыз Ұлы Отан соғысы 1941 жылы басталып, 45 жылы аяқталды. Қазақстанның әрбір 5-ші азаматы Ұлы Отан соғысына алынды. Немістік, фашистік күштер Брестке келген кезде Брест қорғаушылар болды Қазақстан тарапынан. Брест қорғаушылардың ішінде қазақстандықтар Наганов, Фурсов, Турдиев, Чултуров деген кісілер өзінің ерлігін көрсетті. Мынау Мәскеу түбінде 316-шы атқышылар дивизиясы, кейінірек 8-ші дивизия болып өзгертілген Панфилов атындағы. Сол кездегі мынау бүкіл әлемге әйгілі болған 1075-ші жылғы атқыштар полкының Дубасекова-да, содан келесі айтылатын нәрсе, сол кездегі 316-шы атқыштар дивизиясының политругы Клочковтың Ресей кең байтақ, шегінерге жер жоқ, артымызда Мәскеу деген сөзі бүкіл майданды аралап кетті осы сөз. Сол кезде 316-шы атқыштар дивизиясы 8-ші гвардиялық дивизия боп, Қызыл ту орденімен наградталған болатын. Келесі айтылатын нәрсе, сол кезде мынау автоматшылар Малик Ғабдуллин бастаған кеңес одағы батырын алған. Сөйтіп, келесі айтылатын кісі Төлеген Тоқтаров неміс штабына басып кіріп, Бородинода 5 неміс офицерін өлтіріп, өлгеннен кейін кеңестер одағы батырын атағын алған кісі. Сонымен қатар Бауыржан Момышұлы біздің жерлесіміз Ұлы Отан соғысында өзінің ерлігін көрсетті. Содан кейін мынау Гастелланың ерлігін қайталаған Маслов экипажының мүшесі 1998 жылы халық қаһарманын алған Бақтораз Бейсекбаев деген кісіні білеміз. Мынау Ленинград майданында 156 қазақстандық Киров крейсерінде соғысты. Ленинградта өз кеудесімен зотты жапқан Сұлтан Баймағанбетов өлгеннен кейін кеңестер одағының батыры атағын алды. Оренбаум плацдармында соғысқан 48-ші атқыштар дивизиясының снайпері Дүйсенбай Шыныбаевты білеміз. 41-ші жылдары 42-те Ленинград блокадаға түсіп қалған кезде белгілі жазушымыз Жамбыл Жабаевтың Ленинградтық өрендерінің шыққанын білеміз. Сталинград майданы туралы айтатын болсақ, Сталинград майданы күзде 1942 жылы басталды. Каспий төңірегі, Батыс Қазақстан жері бәрі майдан шебіндегі өңірлерге айналды. Осы 42 жылының күзінде Каспий өңірінде майдан режимі енгізілген болатын. Сөйтіп, сол кезде Сталинград ол шығысқа кіретін кілт есік деген түсін қалыптасты. Сонымен қатар бұл жерде өз ерлігімен көрілген Павлов үйін қорғаушылар Толыбай Мырзаев деген Нүркен Әбдіров ұшқыш Сталинградта өзінің ортен келе шыққан
самолетын немістің танкылар тұрған жерге түсіріп, немістің көп деген техникасын жарамсыздыққа келтірген адам. Сонымен қатар Қарсақбай Сатпаев, минометші, Еділ өзенінің бойында, Волга өзенінің бойында ерлік көрсеткен. Сонымен қатар көптеген қазақстандықтар подполковник Пазолотиннің құрамында соғысқан, өзінің ерліктерін көрсетті. Батысқа қарай бағыт туралы айтатын болатын болсақ, Сталинград шайқасы үшін кавалер орденімен наградталған Айтықов, Аухадиев. Аухадиев туралы айтатын болатын болсақ, ол 5 неміс танкісін өздігімен жүретін Фердинанд самоходная пушка, Фердинанд, 3 автомобиль Днепрді форсировать еткен осы жаңа біз айтып отқан Аухадиев деген қойгелді айға Аухадиев деген кісінің ерлігін білетін боламыз. Мысалы айтатын болсақ, Егоров, Хусаинов, Европада қарсыласу шарасына қатысқан кісілер Ұлы Отан соғысында. Берлинде өз әскерлерін кіргізген Сағадат Нұрмағанбетов Қазақстанның бірінші әскери қолбасшысы болған тәуелсіздік алғаннан кейін. Кейіннен Қазақтың халық қаһарманы Рахымжан Қошқарбаев, Геннадий Булатов екеуі екінші Рейхстагтың екінші туын желбіретіп екінші этаждың терезесінен сөйтіп неге көрсеткен. Орал өңірінде Маденов, Қараманов 1008-ші атқыштар полкының Берлин ратушасына тутукен кісілер боп есептеледі. Талғат Бигелдинов, Леонид Беда, Иван Павлов деген бұл кісілердің бәрі ұшқыш болды соғыста. Сонымен Сергей Луганский 37 неміс самолетін атып түсіріп, сонымен қатар 6 неміс самолетін құлатып, 2 рет кеңес одағы батырын алған кісі. Кажедуб 3 мәрте кеңес одағы батырын атағын алған кісі. Содан кейін 100-ші бригадамен Қазақстан жерінен алынған Манчук Маметова, Әлия Молдағұлова, Ғаділ Сұлханбаев кеудесімен зотты жапқан. Ибраим Сүлейменов 100-ші бригадамен алынған. Жалпы 100-ші және 101-ші бригадалар Қазақстаннан алынып, көптеген ерлік көрсеткен адамдар осылардың арасынан шыққан болатын. Әлия Молдағұлова 54-ші атқыштар бригадасының снайпері. Содан келесі айтылатын нәрсе, мынау Шымкенттегі қазақстандық комсомол адамдары 43-ші жылы 90-да Алматының активі Луганскийге самолет алып беріп, Қажымұқан Мұңайтбасовтың ақша өткізіп самолет алып бергендігін білетін боласыздар. Сонымен қатар су астында жүретін подводная лодка Спатаевты білеміз, соғысқа қатысқан. Сонымен келесі айтылатын нәрсе, мынау 45-ші жылы 2 миллион 464 адам күштеп көшірілген болатын. Ол Қазақстанға келген неміс азаматтары, сенімсіздік туғызған Кавказ халықтары, неблагонадежная нация деп көптегі адамдар Қазақстанға қоныс аударған болатын. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңдар.